Қасталып ауданында Ақжай ғадалдық алаңы кеңсесі түрлі салалардағы қоғамдық ұйым өкілдерінің басын қосып жиын өткізді. Онда ауданда жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жұмыстар талқыланды. Женушнан жалғасқан директорды болдырмау мақсатында жастарға кеңес жобасы іске асырлып, цифрландыру мүмкіндіктері кеңінен пайдаланылуда. Мысалы, қазір аудан тұрғындары egov.kz-бот телеграм сайты арқылы қажетті анықтамалар алып, дәрігер қабылдауына да жазыла алады. Бүгін Ақжай ғадалдық алаңы жобасы аясында кездесу ұйымдастырған болатынбыз. Енді ол кездесуде Қазталов аудандық туризм және экология және де Қазталов ауданының Айбын спорт клубының ұжымдарымен кездесу ұйымдастырдық. Жалпы бұл кездесудің мақсаты осы сыбайлас жемқорлықты алдын алу және де осы Ақжай ғадалдық алаңы жобасы аясындағы іс-шараларымызды осы бәріміз бірігіп өткізетін боламыз.